елде кең етек жайған сыбайлас жемқорлықпен күресте құзырлы орган қатардағы азаматтардың көмегіне зәру жемқорлық фактісі бойынша хабарлама берген қазақстандықтарды ақшалай ынталандыруда бұл тәжірибе өз жемісін көрсете бастады агенттік бүгінгі күні парақорларды әшкерелеп бергендерге 14 миллион теңге ақшалай сыйақы жасадық деп отыр көп жағдайда кәсіпкерлер пара берушіге қатысты жауапкершілік жұмсақтау олар белгілі бір жағдайда қылмыстық жауапкершіліктен босатылуы да мүмкін ең бастысы пара беруші өзі мойындап тергеу барысында парақорды ұстауға көмектесуі керек ал егер ол адамды бопсалап пара алса ол құқық қорғау органдарына жүгіне алады мұндай жағдайда азамат тергеу шараларына көмектеседі яғни парақормен кездесіп ақшасын береді де оны қолға түсіру шарасын жасауға көмектеседі задачу взятки должностному лицу лауазымды тұлғаға пара бергені үшін 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылу жазасы қарастырылған сондай ақ айыппұлдар салынып мүлікгі тәркіленеді лауазымды қызметке келе алмайды әскери шенінен мемлекеттік наградаларынан айырылады агенттік жемқорлық фактісі бойынша хабарлаған адамға сыйақы береді бірақ бұл хабарлама ашық болуы тиіс хабар берушіге өз әріптестеріне басшысына немесе бизнес әріптесіне қарсы мәлімет беруге тура келеді сондықтан көбі мұндай жағдайда үнсіз қалған жөн санайды сол себепті де елде парақорлық дерегі бойынша хабарлама бергендерге шығын көзінің он пайызы сыйақы ретінде төленеді оның өзінде қылмыстық іс сотта дәлелденсе однако более тяжелым наказанием как считается алайда ең қатаң жаза адамдардың алдындағы әлеуметтік жауапкершілік бұл жемқордың өзіне жағылған қара күйі ғана емес оның ұрпағы үшін де қасірет болмақ пара бергені үшін қылмыстық жауапкершіліктен құтылу жолы да бар егер азамат пара беріп жатқаны туралы өз еркімен хабарласа оған қатысты бопсалау болған жайында айтса қылмыстық жауапкершіліктен босатылады қалған жағдайда пара беруші де жемқор болып табылады биыл парақорлық үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған азаматтардың жиырма пайызы мемлекеттік қызметкерлер алматыда жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің өкілдерінің біріне қатысты қылмыстық іс қозғалды ол отыз үш миллион теңгені қарасай ауданы әкімінің орынбасарына берген ақшаны жалпы қамқорлық үшін ұсынған осыған ұқсас қылмыс бойынша елордада ақжайық электр жауапкершілігі шектеулі серіктестінің директоры жазаланды оған жетпіс бір миллион теңге айыппұл салынды әселім қалкен ахмедияр ілиясов ттк қырық екі телеарнасы елордадан